Ал Нигерияның оңтүстік батысындағы Лагос қаласында салынып жатқан үй құлап, 6 адам қаза тапты, 7-і құтқарылған. Үйінде астында әлі бірнешеуі бар, олардың нақты саны әзірге белгісіз. Төтенше жағдайлар қызметінде құрылысы бітпеген 5 қабатты ғимаратта қанша жұмысшының болғаны туралы ақпарат жоқ. Көбісі еш тіркеусіз, заңсыз жолмен еңбектеніп жүрген. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа іргетастың сөгілуі себеп. Жаңбырдан кейін ғимарат бір жағына қисая бастады. Оны ұстап тұру үшін болат тіреуіштер қойылып, құрылыс жұмысы жалғаса берді. Бірақ бұл апаттың алдын ала алмады.